Көпірге ұзындығы 33 метр, салмағы 40 тоннаның құрайтын темір бетон жұмсалған. Оның үстіне арнайы тор төзеліп, 15 сантиметрлік цемент құйылды. Нысанның құрылысына қажетті материалдардың басым бөлігі жергілікті компаниялардан сатып алынған. Жалпы ұзындығы 550 метрге жететін төрт жолақты көпір алғашқыда үстіміздегі жылдың қазан айында пайдалануға берілуі тиіс болатын. Алайда мердігер мекеме басшылары көпір құрылысын 42 айында аяқтаймыз деп отыр. Қазір көпір 90%-ға дайын. Қалып тұрған тек құрылыс монтаж жұмыстары ғана. Қазіргі таңда Азынаурыс көшесі бойына салынып жатқан темір жол өткелі жұмыс кестесіне сай жүргізілуде. Және де осы көпірге байланысты, яғни қиылысатын көшелер, яғни Әкімжанов көшесі мен Азынаурыс көшесі, яғни екі жолақты жол қозғалысынан төрт жолақты жол қозғалысына кеңейтіледі. Яғни бұл кезде көпірден түсіп жатырған көлік ағыны, яғни басты болып табылады, яғни. Құны 4,5 миллиард теңгені құрайтын көпір құрылысы өткен жылдың 42 айында басталған болатын. Оның 2,5 миллиард теңгесіне көпірдің өзі салынды. Ал қалған қаражат Әкімжан және Әзнауырыс көшелерінің күрделі жөндеуіне жұмсалмақ. Аталған жобаға қатысты жаңаратын көшелердің жалпы ұзындығы 2 шақырымға жуық. Құрылысқа 100-ден астам жұмысшы жұмылдырылған. Олардың 80% жергілікті тұрғындар. Жобаны жүзеге асырушы компания Рязанов атындағы нөмірі 25-ші көпір құрылысы отряды жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Асау-Барақ көшесі Қазақстанда, яғни бір жақты қозғалыс болады. Яғни бұл Әкімжанов көшесінен, яғни Асау-Барақ, яғни қаланың ескі бөлігіне бір жақты қозғалыс болып бекітілген болатын. Қазір Ақтөбеде екі көпір бар. Оның бірі 5-ші шағын аудандағы жол өткелі болса, екіншісі Силмаш ауданындағы көпір. Алайда қаламыздағы қалыпты көлік қозғалысын қамтамасыз етуге аталған көпірлер аздық етуде. Аталмыштан іске қосылса, болашақта қаланың екі бөлігін қосатын күніне ондаған мың темір тұлпарды өткізуге қауқарлы төте жолға айналмақ. Қуанышбек Серікжан, Марат Ақажан, Тәулік.